Мың өліп, мың тірілген қазақ елі, ассалаума ғалейкім. Сенбінің кеші сағат 18:30, айнаға қарайтын емес, айнаны қарайтын уақыт. Сұрапыл соғыстың қайтып келмеуін тілеп, көзсіз ерлік көрсеткен батыр бабалардың рухына тағзым етіп, санаулы ғана қалған қарт майдангерге құрмет қылып, ұлы жеңіс күнін атап өттік. Алайда жатқан жері белгісіз, сүйегі қай сайда қалғаны беймәлім, туған жерден топырақ бұйырмаған қаншама қазақ баласы қалды шетелде. Ресми дерекке сенсек, 271 мың жауынгеріміз жат жерде жатыр екен. Ол тізімге енбей қалғаны да бар шығар. Көбінің қай ұрыста деміз үлгені қаймаңда жауға жанын бергені жайында бірде бір дерек табылмаған. Оның бір себебін оқығандар орыс тілінің ықпалы дейді. Мысалы, Оспанов құжатқа Осипов боп жазылса, Ерсейіттер Ересетов боп кетсе, Төкен Жөкендер соғысқа Таканов, Жаканов боп барса, қайдан табасың? Орыстың олжасты Алжас, Көкшетауды Кокчетав, немесе Бурабайды Боровой деп бұрмалау не дет екен осы? Мейлі ол бөлек әңгіме. Ал атасын іздеп шарқ ұрған, архивтерде үміт үзілген ұрпақтың арманын кім орындайды? Сюжет көрейік. Бар арманым, әкеңіз өш жерде болыпты, өш жерде топырақ бұйырыпты деген, біз сыбыс естісем, қалай болса да сөз жерге барғың келеді, сөз жерде топырақ әкелгің келеді. Әзиз әжейдің жатса да тұрса да тебіренер тілегі осы. 90-ға толса да әкесін іздеуді тоқтатқан емес. Ол соғысқа аттанғанда небәрі 6 жасар тұлымшақты қыз екен. Кеткеніз бар, келгеніз жоқ, жүрген жолы да белгісіз дейді. Шиеттей 4 бала, жап-жас анам, шулап қала бердік. Әкемді сол әкеткенін әкетті, қайда апарды, қандай соғыста болды, ауруханадамын деп жазды деді шешем. Қандай ауруханада болды, оны білмейміз, ұлы үш бұрышты маркалары жабысқан қат келетін шешеме. Әкесін Жұматай Наурызбаев деп еске алды кейуана. Павлодар облысының тумасы екен, мектеп директоры болып қызмет етіпті. 41-ші жылы әскерге шақырылған, бір жылдан соң қаралы хабар жеткен. Жалғыз дерек сол ғана. Өйткен өлім жайлы естіген жұбайының жүйкесі сыр беріп, барлық хат хабар құжаттарға дейін өртеп жіберген көрінеді. Тіпті марқұмның суреті де сақталмаған. Үміт қан үзілмепті. Әкемді іздедім аннан да, әкемді іздедім мұнан да, Семейдің архивтеріне іздедім, Павлодардың архивтеріне іздедім. Газеттерге жаздым, фамилиясы болса, аты басқа болды. Содан кейін шақырылған жері дұрыс болса, басқа бір қайтып болғаны ма, басқа, осым келмедім. Міне жазып қойдым, 127-ші міне жерде списокте бір басқа. Содан кейін міне жерде 575-ші списокте онда бір басқа. Майданда қайрат көрсеткен ерлерін ел 79 жыл бұрын осылай күтіп алған еді. Қазиз әжесінде қанша адам туысын тағатсыз тосып, тағдырға арызын айтып қалды. Себебі Сұрапыл соғысқа аттанған 1 миллион 300 мың қазақстандықтың тең жартысына туған жерден бір уыс топырақ бұйырмады. 360 мың отандасымыз майдан даласында шейіт болса, 271 мың адам із-түзсіз жоғалған. Дегенмен Ұлы Отан соғысы жайлы деректер әрқилы. Тарихшылар қатал қырғын қиянатын көргендер одан да көп болуы мүмкін дейді. Себебі тіркеудің тиянақты жүргізілгеніне күмән басым. Әрбір өңірлерден жасақталынды ғой, мобилизация барлық жерде бірдей жүргізілді. Дегенмен де мынау жаңағы соғысқа аттанғандардың тіркеу парақтары болған архивтерде. Тіркеу дұрыс жолда қойылмаған деп есептеймін. Деректерді, яғни Шығыс Европа елдері, соның ішінде Мәскеудің архивтерінде, иә, Украина, Белоруссия жерінде, және Германиядағы, Батыс Европа территориясындағы архивтерінде қарастыру керек. 5 жылдан бері сен қозғалыпты қайта. Арнайы ашылған атамның аманаты ұйымы ауыр жүктар қалап, жат жерде жоғалған боздақтарды іздеуге кіріскен. Бір қатар елмен меморандум жасалып, 70 шақты ерікті жұмылып, жұмыс істеп жатыр. 9 мың өтініш келіп түсті. Оның ішінде 4 мыңға жуық майдангерлердің қай жерде қаза тапқан, қандай жағдайда қаза тапқан және қайда жерленген біз анықтадық. Оның географиясы өте үлкен. Ол ТМД мемлекеттерінен бастап Еуропаға дейін жатыр. Тіпті Англияның Лиллехаммер қаласында 6 аралында 6 қазақстандық жатыр. Мыңдаған жауынгердің жатқан аймағы анықталса, 19 сарбаздың сүйегі туған жерге жеткізіліп, құрметпен жерленген. Оның үшеуі биыл қаңтарда Қызылорда, Жамбыл, Атырау облыстарында жай тауыпты. Табылған
табылғандардан табылмағандар көп. Белгісіз батырлардың тегін анықтау тегін семес үйткені. Шөп арасынан инездеп, құмнан тар тергендей елебек шеу қажет. Майданға жетпей, эшелондар жолда бомбала ошырабатты. Ол ана мидай, мидай болып, жаңа араласып кеткен өліктердің ішінде біреуі табу мүмкін емес. Және екіншіден медальондардың барлығында болмаған қазақ жаманарым деп бұл медальон тақпауы да мүмкін. Аты жөні фамилиясы біздің қазақтардың бұрмаланып жазылады. Мысалы, Оспанов деген майдангер Осипов болып кеткен. Женістің 80 жылдығы сығалап тұр, жұмыс қарқындай түспек. Іздеуді ілгерлетуден бөлік, былтырғыдай 22 маусымда мешіт шіркеулерде бір уақытта дұға жасауды дәстүрге айналдырсақ дейді жауаптылар. Сондай хабар ошарсыз кеткен сарбаздарға тағзым ететін арнайы мынадай ескерткіш қажет. Өйткені көгерім шағында өлім алаңына аттанып, қыршыннан қиылған боздақтардың басым бөлігінің тұяғы қалмаған, бізден басқа жоқтаушысы жоқ. Айзада Оразалы, Айна. Қазіргі жастар армиядан келгенінде тойлайды. Құдды бір жауды жайратып, туған еліне батыр атағын алып келгендей, дүркіретіп думан өткізеді. Әскерден оралған ұлының құрметіне даңғарадай тойханаға дастархан жайып, ағайын туыстың басын қосу белең алды. Сөйтіп біздің өмірімізге дембіл той деген тағы бір қуаныш сіңіп кетті. Дембіл той көреген деше. Қазақта әскерден келген жігітке арнап той жасайтын үрдіс қалыптасыпты. Дембіл той дейді мұны. Әскери киімді киіп, көк жалауды көкке көтеріп, мейрамханаға сән салтанатымен кіріп келеді. Отан алдындағы борышын өтеп келген ұлына бар жиған тергенін шашады. Мұндай қуаныштың қатарға қосылғаны асабаларға да жақсы болды. Отан алдындағы борышын аман-есен өтеп, сарбаз адам келіп жатырған нұрдәулет балаларыңызды қол соғып қошеметтен сана әнбеянзамының сүйемелдігімен қарсы алыңыздар ағай. Келе! Қазақтың қара сирақ баласының мына бір тойда ортаға шыққаны қызу талқыға түсті. Ансамбльмен сүйемелдеп, ән шырқап тура ұзататын қыздай алып шықты. Әскерден ұлының аман есен оралғаны атанаға қуаныш қой, дегенмен үлкендердің бата батиқасын алып шаңырақта атап өтсе де жеткілікті дейді этнограф. Жаудың барын қырқып келгенде ана Қабанбай мен Бөгенбайлар секілді. Біз қазақтың той тарқамасын деп жатамыз, бірақ осы той дегеннің кез келген тойдың оның алатын өнегелік үлгісі болмаса, оның бір тиында ана шашылған дүниенің құны жоқ. Құнсыз дүние бұл ессіздік апарат. Ол былай тұрсын, ағайын туыс бауырлар барлығы топырлап теміржол вокзалының басында күтеді, кейін қиқулатып үйге қарай бет алады. Құдды бір шаңыраққа келін түскендей. Желі қолданушылары тірі келгеннің өзі той емес пе деп жақтаса, енді бірі бұл ысырапшылдық деп жерден алып жерге салып жатыр. Хош, әйтеуір зіңгіттей жігіттер ел үшін қызмет етсе болғаны. Эй, красавчик, братишка! Әкел, әкел бесті. Дұрыс армияға бар. Сендердің армияларың армия ма? Бірақ жыл бардың келдіге все. Бір жыл асыға күткен баласына дәстүрде жоқ думан жасап күтетін заман болды. Алайда қазақ тойшыл халық екені белгілі, бірақ қандай мереке болса да әйтеуір несиесіз қарсыз өтсе болар. Қуат Құдайберген, Айна. Драматург жазушы Дулат Исабеков айтпақшы, біз соғысты көрген жоқпыз. Бірақ әр қазақ баласы болашақ ұрпағы үшін ажалмен алысқан ата-бабасын білуге тиіс. Жау алдында қарыс қадам шегінбестен шейіт боп кеткен жап-жас жауынгерлер кім үшін соғысыпты? Кім үшін қасыққанын сарп етіпті? Батыр үшін ең ауыр оқтың тигені де емес, отқа күйгені де емес, ұрпағының жадынан біртіндеп жоғалып ұмыт болу шығар. Эксперимент көріңіздер. Қазір менің қолымда бірнеше адамның суреті бар, барлығы да әлеуметтік желіде танымал тиктокерлер мен блогерлер. Бүгінгі экспериментімізде дәл осы адамдарды тұрғындар таны ма, жоқ па, бірге білетін боламыз. Нені Нұрдәулет. Келесіздер? Қаната. Оны қайдан білесіздер? Тикток. Бар енді. Сын қораз. Мау кісі кім? Танисыздар ма? Қуат Қадым.
келесі? Ініңіз. Аха, келесі? Түу, ана, бірдеме ата деп, галактика қуат немес, сөйді? Марстан келген, е? Хан ата, е. Қайдың танысында? А? Қайдың танысында? Көреміз ғой, неде? Тиктоктан, Инстаграмдан шығады ғой. Келесі. Осы не, Қайсар, не, қора дейтін. Жастардан кейін орта буыннан да сұрауды жүн көрдік. Трендтегілерден оларда азмаз хабардар болып шықты. Бір не ғой біздің знаменитый анандай? Крюс. Крюс? Крюс, фамилиясын ұмытып тұрмын. Мынау блогер ма бірдеме өзі? Аха. Келесі. Таныс. Аттарын білмеймін. Ой, бұны танымаймын. Қалай екен жалпы стилі? Жоқ. Мынау жақсы. Көріп тұрғандарыңыздай қолымдағы суреттер көбейді. Блогерлердің қасына Бауыржан Момышұлы, Мәншүк Мәметова, Әлия Молдағұлова сынды тау тұлғалардың суреттерін қостық. Енді осы кісілерді тұрғындар қаншалықты біледі екен, бірге көрейік. Момышұлы. А Момышұлы ғой. Болдым. Мәсен. Келесі жақсы. Мәншүк Мәметова? Иә. Жазира. Бауыржан Момышұлы. Бауыржан Момышұлы, е? Аха, дұрыс. Келесі? Әлия Молдағұлова. Әлия Молдағұлова ма? Қателеспесем, е? Суреттер өзгермеді, жастардан маза кетті. Блогерларды жарыса айтқандар кеңес одағының батырларын еске түсіре алмай дал болды. Бауыржан Момышұлы. Әлия Молдағұлова. Бауыржан Мәншүк Мәметова. Киноға түсті? Білмеймін. Киноға түскен? Қандай кино? Просто предполагаю. Так, кім еді мынау? Ковлин емес. Ковлин бе, да? Сол Қайрат Рысқұлбек қой. Кім? Рейхстрахқа туды ең алғаш деген. Көпке топырақ шашудан аулақпыз. Кеңес одағының батырларын жіпке тізіп айтқандар жолымызда көптеп кездесті. Бірақ дені сол заманда туылғандар. Енді Бауыржан Момышұлы. Бұл Мәншүк Мәметова. Ну, Талғат Бегелдин, дважды Герой Советского Союза. Мәншүк Мәметова. Ага, келесі? Рахымжан Қошқарбай. Ау? Рахымжан. А Талғат Бегелдин? Бауыржан Момышұлы. Мәншүк Мәметова. Әлия Молдағұлова. Пистолетпен өлтірген қарсы жауды. Молдағұлованы Мәметова, Бегелдиновты, Памфилов деп жүрген жастарға не көрінді? Біз көрсеткен суреттер мектеп оқулықтарында да мен мұндалап тұрушы еді ғой. Жастарымыз контент қойып жүре берсе, тарихымыз кімге аманат? Алдыр Айтбаев, Айна. Су тасқынына байланысты қайтарымсыз гранттарды үлестіру кейінге қалды. Ал кәсіп бастауға ниеттенген іскер көпшілік мемлекет тарапынан қолдаудың қашан болатынын сұрастыра бастады. Осы және өзге де маңызды мағлұматтарды Егов куәгерінен сұрап білейік. Гүлназия, кеш жарық, бүгін не айтасыз? Кешар ғалым, алдағы екі аптадан кейін оқушылардың жазғы демалысы басталады. Осы ретте биыл қанша мың сауықтыру орталығы оқушыларды қабылдауға дайын. Лагерге тегін баратын санаттар тізімі жайлы түсіндіремін. Арнадан алыстамаңыз. Биыл оқу ағарту министрлігі 3 миллион аса оқушының 88,2%-ын демалыспен қамтуды жоспарлауда. Ол үшін шамамен 10630 сауықтыру лагерлері жұмыс істейтін болады. Олардың дені қала не ауыл ішінде. Елді мекеннен алшақ табиғат аясындағы лагерлердің саны да артыпты биыл. Жергілікті атқарушы органдардың ақпараты бойынша 400 мыңнан астам әлеуметтік осал топтан шыққан балаларды біз осы жазғы демалыспен сауықтыру демалысымен қамтимыз деп отырмыз. 182 маусымдық балалардың сауықтыру орталықтары, сонымен қатар 251 шатырлы, 258 киіз үйлі сауықтыру орталықтары жұмыс істейтін болады еліміз бойынша. Бұдан бөлек 10 мыңнан астам мектеп жанындағы лагерлер жұмыс істейді. Қолда бар ақпарат бойынша дәл осы демалыс орталықтарына арнайы санатқа жататын оқушыларды жіберу көзделген. Ол үшін үкіметтің арнайы қаулысы бар. Нақтырақ айтсақ, тегін жолдама мен атаулы әлеуметтік көмек алушылар, аз қамтылған отбасылар, жетім балалар, төтенше жағдайдан зардап шеккен балалар өзге санаттар. Сондай-ақ Қазақстан халқына қорымен бірлесіп жаздық жолдама жобасы аясында 20 мың тегін жолдама өңірлерге таратылады. Жалпы ата-ана тегін жолдаманы алу үшін қайда бару керек? Бір отбасына неше бала сауықтыру орталықтарына бара алады? Министрлік жауабын тыңдайық. Жергілікті білім басқармасына
тиісті өтінішті заявканы берет. Осын шама квота бөлінет облыс бойынша. Әлеуметті қосал топтадан бірінші кезеттен шыққан балалар. Сонымен қатар осы мектепте қандайда бір үздік жетістіктерге алдыңғы қатардағы балалар баруларына мүмкіндік бар. Сондай-ақ өңірлердегі жергілікті әкімдіктер, білім басқармалары 956 орынды квотаны осы су тасқынан зардап шеккен облыстарға беріп отыр. Елімізде мүмкіндігі шектеулі жандарды қолдауға арналған тағы бір пилоттық жоба іске қосылды. Бұдан былай арнайы әлеуметтік портал арқылы азаматтар бір күннің ішінде қажетті оңалту құралдарына тапсырыс беріп, оған қол жеткізе алады. Пилоттық жоба 3 ірі мегаполисте іске қосылған: Алматы, Астана мен Шымкентте. Алдағы уақытта жауапты министрлік өзге де өңірлерді қамтимыз деп отыр. Тағы бір маңызды ақпарат: ерекше қажеттілігі бар азаматтар енді мобильді қосымша арқылы инва-таксиге онлайн тапсырыс бере алады. Астана қаласы және Алматы қаласы әкімдіктер басталарымен өткен жылы ерекше қажеттілігі бар адамдарға инва-такси қызметін көрсету кезіндегі такси агрегаторларын пайдалану жөніндегі пилоттық жоба басталды. Жоба осы 2024 жылы да жалғасуда. Болашақта жаңа форматта қызмет көрсетуді мүгедектігі бар адамдардың басқа топтарына кеңейтеміз. Министрлік түсіндіргендей, азамат күніне 2 мәрте ғана көлікті қолдана алады. Жалпы бұл қосымша арқылы жергілікті әкімдік онлайн режимде тапсырыс мәртебесін қадағалауға және қолданушының сапарларына мониторинг жүргізуге мүмкіндік береді, дейді министрлік. Қазір екінші раунд бойынша тағы да поставщиктермен сөйлесіп жатыр. Әкімдер өзі арасында Атырау облысында, Қызылорда облысында өздері енді шешім шығарады. Тағы бір маңызды сұрақ келіп түсті. Көрермендеріміз қайтарымсыз грант нақты қашан басталатынын сұраған екен. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігін жауапқа тарттық. Жауабын тыңдайық. Біз осы жылы 8 сәуірден бастап гранттарды беруге азаматтардан өтініштерді қабылдауды бастамақ болғанбыз. Бірақ еліміздегі қалыптасқан су тасқынына байланысты күрделі ахуалға орай біз сол бірінші лектің мерзімін кейінге қалдырып отырмыз. Енді қазіргі уақытта министрліктің басшыларының тарапынан және су тасқынынан зардап шекпеген өңірлер бар ғой, соларға гранттарға беруге бірінші потокты ашу немесе ашпау мәселесі қарастырылуда. Менде әзірге осы. Әлеуметтің әлеуеті арта берсін. ЛРТ-ның құрылысы бітем дегенше оның ақшасын жеп сотталғандар түрмеден шығатын уақыт болды ғой. Жылдан пойыз басқаланы тіліп өтіп жүйткейме десек, құрылыс алаңында әлі кран құлап масқара болып жатырмыз. Осы және өзгеде саяси қызықтарды айнаның заманға сай филетоны мақта қыз айдарында Ақбөпе Тәңірберген айтып береді. Ал мақта қыз. Мақтамаймын. Мақта мен бауыздаймын мен. Бүгін мақта қыздан көретіндеріңіз. Мусиннің орнына келген жаңа министрігім Біріккен Араб әмірліктеріндегі елшінің кеңесшісі әйелін ұрғанда дауысы Қазақстанға дейін естілді. Бірінші асфальт төсеп, кейін оны қайта қазып құбыр жүргізетін әкімдердің сүйікті маусымы басталды. Премьер-министр Олжас Бектенов кеше әкімдерге ескерту жасады. Елмен әншейін кездесулер жасап, түк бітірмей жүргендерге қарат айтты. Анау шүріп тұрған жылу электр орталықтары мен қазандықтарды жөндеңдер, қадағалаңдар деді. Өйткені жылу мен жарық проблемасы әр өңірде бар. Күзгі жылы ту маусымына қазірден дайындалыңдар. Өзім тікелей бақылаймын деп үкімет отырысында әбден жекіді. Қыстың қамын жаз ойлаңдар деді ғой қысқасы. Әкімдер, сіздерге айтарым, жылыту маусымы бойынша штаб жұмыстарына ат үсті қарауды доғарыңыздар. Объектілерге өздеріңіз шығып, жөндеу жұмыстарын барысын тікелей бақылауға алу керек. 9 мамыр күні Астананың қақ ортасында әлгі атышулы ЛРТ-ні салып жатқан кран құлап масқара болды. Құрылыспен айналысып жатқан қытайлық компания дәл құлаған кранды төтенше жағдай министрлігіне тіркеуге де қоймаған. Сонда Астананың ортасында ойына келген істеу жүрме бұлар. Жалпы бұған дейін Астана әкімі Жеңіс Қасымбек ЛРТ 2025 жылдың соңында іске қосылады деген. Ол мерзімге бір-ақ жыл қалды. Үлгіре ме? Әйтпесе ЛРТ ақшасын талан-таражға салып сотталған 7 адамның алды түрмеден шығатын уақытта таяды. Проект, к
серьезным запахом коррупции, как столичная изюминка, которой хотели удивлять туристов, превратилась в памятник коррупции. Кеткен министр Бағдат Мусиннің орнын Жаслан Мәдеев басты. Жасы 41-де, 6 ай бұрын орын басары еді, қазір толық орнын басты. Бұған дейін ұлттық экономика министрлігінде, ТШ-да, ұлттық банкте, премьер-министрдің кеңсесінде, президент әкімшілігінде істеген. 24 жасында болашақты бітіргенде, содан санағанда 17 жыл ішінде атқармаған қызмет жоқ. Не қылған жылдамдық, не қылған тез өсу деп қызғанып тұрғаным. Еңбек жолында қатардағы қарапайым IT маманы немесе мұғалім болып бастамаған. Алғашқы жұмыс орны ауданда, облыста, тіпті Астанада емес, Лондонда тұрған. Англия астанасында инвестициялық банкте департамент жетекшісі болыпты. Қазақстан халқына адал қызмет етуге салтанатты түрде ант беремін. Мемлекет басшысы өңір әкімдерін бюджет қаржысын үнемдеуге шақырды. Бұл ретте Тараз әкімдігі керемет үлгі көрсетіп жатыр. Бөлінген қаржыны игеруге кіріскен олар бірінші асфальт пен жаяу жүргіншілер үшін жиектас төсеген. Қазір бәрін қайта қазып алды. Классика. Енді құбыр төсеу керек. Бәрін керісінше істейтін әкімдіктер ешкімді таң қалдырмайтын болды қазір. Новенький тротуар, который только осень делали, уже убрали. Новенький асфальт, который убрали, и здесь он, получается, бордюры меняет. Атшулы Бишімбаевтың соты созылып жатқанда, Дубай жақтан тағы бір қазақ қызының жанайқай естілді. Біріккен Араб Әмірліктері елшісінің кеңесшісі Сәкен Мамаш әйеліне 10 жыл бойы қорлық көрсетіп келген. Жауапты қызметкер келіншегін соңғы рет тұрғанда шыдамай кеткен ғой. Сыртқы істер министрлігі дипломатты дереу жұмысынан босатып елге алдырды. Ары қарай құқық қорғау органдары айналса. Қазір жапа шеккен келіншек кризистік орталықта елде. Я устала молчать, я устала терпеть. На протяжении 10 лет он меня насилует. Келесі бағдарламада сіздің атыңыз атап тұрмайын. Абыройыңыз мақтағыздың мысық төккен айрандай болып жүрмесін. Құралайдың салқыны түсіп, қазақ даласындағы миллиондаған киық төлдеп бастады. Жыртқыш біткеннің тәбеті таусылып, түйетабан шөбінің түбіне шөккен ақпа күндерге жоламай, апанында жатыр. Әлсіз лақтар аяққа тұрып шауып кеткенше қасқыр атаулының қорекке зауқы болмайды. Ал көктегі қанатты жыртқыштардың қырағы көзінен әлгі түйетабанның жалпақ жапырақтары лақтарды жауып тұрады. Табиғаттың тылсым күші қандай керемет, е? Бірақ онсыз да санына ие бола алмай егістік біткенді таптап жолындағысын жайпап жүрген 2 миллионнан астам киіктің жазға қарай тағы екі есе көбейетінін ойласаң, шаруаларға жаның ашиды. Былтыр атуға рұқсат берген мезгілде ақбөкен популяциясын қолдан реттеп үлгермедік. Енді жануар төлдеп біткенше атуға қайта тыйым салынды. Көктемдегі тасқында киіктің киесі ұрды деп жүргендер де көп. Енді оларға тағы қару кезенуге қолымыз бара ма жоқ па? Рұқсат бере ме бермей ме? Тығырықтан шығатын жолды тілшіміз іздеп көрді. Дәл қазір мына дүрбінің көмегімен 200-300 шақты киікті бақылап отырмын. Қорғалжын мемлекеттік табиғи қорығында жатырмын. Мұнда киік төлдеу маусымы басталып кеткен, сондықтан жақын барып, құралайды қолға алып, шошытуға болмайды. Сондықтан 1,5 шақырым қашықтықты сақтап, бақылап жатырмын. Әне, киіктер жүрі. Сәуірдің 15-нен бастап, мамырдың 15-не дейін Ақбөкен қорғау акциясы басталды. Ақазо проб инспекторлар мен ішкі істер министрлігінің іс-шара өткіземіз. Былтыр киік көбейді деп қан қасап жасаған, қазір бірлесіп қорғап жатыр. Онысы бір ай ғана. Около 250-260. 250-260 киік жатыр. Су ішуге келген ғой. Олар үшін қауіпсіз қашықтықта тұрмыз. Әйтпесе бізді көріп шошыса, тоқтамай қашады. Ешқандай ауру жоқ, қауіп те жоқ. Көбейе береді, қазір лақтап жатыр. Екі есеге артады деп болжам жасап отырмыз. Ақмола өңіріндегі киік саны күні кеше анықталды. Едәуір көбейген, жылда құралайдың салқыны басталмай тұрып, ересек ақбөкендер түгенделеді. Былтыр авиасанақ 19614 бас ақбөкен Ақмола облысы бойынша болған. Биыл санақ 219665 ақбөкен санаққа ілікті.
Кейікке тек осы қорық аумағында қауіп жоқ. Бұл маңнан ұзаса егін еккен шаруалар көлікпен, мотоциклмен қуалай жөнеледі. Мақсаттары тезірек жерлерінен қуып шығу. 40 жылға жалғалған жері кейіктің миграциялық жолы кенінде шаруалар жоқ. Если фактор беспокойства. Ешқандай кері фактор әсер етпесе, кейік өзінің ата жолымен жүріп өтеді. Дегенмен биыл ақбөкеннің саны өте көп. Бір апта бұрын әуе санағында байқадық. Кейік жүріп өткен жердің ені 27 километрді алып жатыр. Үстірт, Бетпақтала, Орал популяцияларында жалпы алғанда қанша кейік барын экология министрлігі әлі санап үлгермепті. 23 жылғы бүктен санақ бойынша 1,915,000 дарақ болды. Қазіргі кезде көктем санақ жүріп жатыр. Санақ жасаймыз, бірақ ол жерде енді ол ауыл шаруашылық мал емес қой, аналық, аталық деп бөліп отыратын. Мүйізділер аталықтар, мүйізсіздер аналықтар болады. Ал тәуелсіз экологтың болжамы мынандай. Биылғы көрсеткіш мынау өте үлкен тарихи ескерткіш көрсеткішке жетеді. Себебі биыл киіктің басы шамамен 3 миллионға жетеді. Оның негізгі 80-90 пайызы ол Батыс Қазақстан облысындағы шоғырланған Орал популяциясы. Сәйкесінше 2 миллионнан аса киік бүгінгі күні бір облыстың сыйымдылығына сыймайды, өте көп. Сондықтан бұл киіктерді бүгінгі кезекте бірінші мәселе, яғни оны көшіру мәселесі қарастырылу керек. Міндетті түрде ол көрші облыстарға көшіру, ол қандай дегенмен де ғылымның түрлі әдістерін қолданып осы мәселені қарастыру керек. Киік саны 6 миллионға жетсе шаруалар шу көтерер анық. Былтыр 2 миллионнан сәл асқанда миллиардтардың шығынын келтірді деп шағымданған. Сонда әсіресе Орал даласын қанға бояп, ақбөкенді атқанда нәтиже болмаған ба? Атылған емес, реттеу деп айтқан дұрыс шығар. Атылған деген кішкене грубыйлау боларын жар. Өйткені реттеудің нақты саны 43503 болды. Ол 23-24-те сол кезде реттеу шешім қабылданған. Реттеу кезінде мүйіздерін бізде арнайы кәсіпорын бар, Охотзоопром деген, соларда жауапты сақталуда тұрады. Рұқсат беретін болса, ол сату мәселесін нормативтік жағынан қарастырып жасалатын болады. Атуын атып алып, аттық деуге болмайды деп тұрған бас сарапшы мүйіз жайлы сұрағанда кібіртіктеп қалдырас. Мүйізі құнды, еті арзан түз жануары. Қазақ үшін киелі. Ерлан Нысанбаев деген ағамыз осындай киіктерді, жезгиіктерді атпасақ ақбөкендерді болмайды. Олар Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығына 12 миллиардтай ақша шығын кетірді дейді. Жұптасып тұрған кезде олар қынадай қырдығы вертолетпен көтеріліп жүріп. Бұл таза жауыздық даланың тағысына жасалған геноцидті былай қарасаң. Қынадай қырып тастады. Ол өзімен өз жүрген жайылып жүрген қан еді. Енді соның қарғысы ол қазақ халқында ғасырлар бойы қалыптасқан дүниесінің танымында жезгиікті, ақбөкендерді атуға болмайды. Бұл тарихшының сандырағы дерсіз бәлкім. Жұмамұрат Шәмші тарихтағы қайғы қасіреттің барлығын кейікпен байланыстырып, бұдан да қорқынышты мысалдар келтірді. Кеңес одағы ол орнап атқан кез, аласапыран заман қынадай қырып тастаған ғой. Оның зардабын кешесін, соның кесірін себеп салдарынан болуы да мүмкін. Қарғысы 21 жылы қазақтың 6 миллион деген қазақтың 1 миллион аштан өлді. 31-32-де 4 миллион Смағұл Елубайдың кітабында бар. 4 миллион адам қазақ қынадан қырылды. Ақбөкендерге жасалған қынадай қырғанның себеп салдарына қарғысқа ұшырады қазақ халқы деген ой туатты адам. Енді баса көктеп барлығын шашал десе басал деп туталақайын шығарып қырып тастады. Енді бүгін соның зардабын бүкіл Қазақстандағы 10 облыста су тасқыны болып судың астында қалды. Осы зардап емес, бұл әлі басы. Осыдан кейін қазақ даласында киік атуға тыйым салынды. Сәйкестік пе екен? Оны президент Қостанайда ауылын суға басқан тұрғындармен кездесіп тұрып айтты. Охотзоопромның мылтығынан басқа да киікке төнетін қауіп көп көрінеді. Экологиялық сарапшы қазақ даласындағы киіктер туысымен күйекке түсіп жатыр. Үш популяцияны араластырып тұқымын жаңғырту керек дейді. Қазір мынау батыс өңірде Орал популяциясының киіктері бәрі бір бірімен қандары араласып кетеді. Олар ғылыми тұрғыда қарасаң бір біріне туысқан. Сондықтан олардың мынау Бетпақдала популяциясымен Үстірт популяциясымен қан араластырып келешекте мынау генофондты тұрақты қылып сақтап тұру үшін ол өте маңызды. Кесілген аңдардың өзінде жойылуын алып келетін осындай дүниелері бар. Дегенмен киік нәзік жануар. Бір ғана аурудан бір ақ күнде қырылып қалуы да мүмкін екен. Ақбөпе Тәңірберген, Айна.
Біреуді сынамас бұрын айнаға қараңыз, бір байлам жасамас бұрын айнаны қараңыз ағай. Келесі сенбінің кешінде кездескенше.